Ел тыныштығы үшін қызмет ету әрбір азаматтың барза. Мерзімді негізде қарулы күштер сапына тұрған азаматтар бір жыл бойы әскери өмірдің қыр-сырын үйренеді. Орал қаласында күзгі әскерге шақырылған сарбаздарды кезекті шығарып салу рәсімі өткізілді. Шараға қала әкімдігі мен сала ардагерлері және ата-аналар қатысты. Елін қорғау жолындағы борышын өтеу мақсатында облысымыздан 35 жас әскерге аттан. Олардың бәрі де әскерге шақыру комиссиясының барлық іріктеуінен сәтті өтіп, шешімді өз еркілерімен қабылдаған. Біздер дейтін, қазір өз еркімізбен отан алмыздағы, халқымыздың алмыздағы, еліміздің алмыздағы борышымызды өтеуге кетіп бара жатыр. Және де бүкіл ер азаматы халқымыздағы өз отан алдында борышын қорғау керек, және де бару керек деп есептеймін. Күзгі шақыруға облысымыздан 700-ден астам сарбаз еліміздің түкпір-түкпіріне әскерде қызмет етуге жіберу жоспарланған. Іс-шараға қала әкімдігінің өкілдері, қорғаныс істері жөніндегі департамент басшылығы, сала ардагерлері мен жастардың туыстары қатысты. Әскерге шақырылушы Нұрдәулет Закария биыл ғана Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетін тәмамдаған. Өз ынтасымен аттанып бара жатыр, енді ата-анасы болып соған ақ жол тілеп. Баша мына Батыс Қазақстанға аттанған сарбаздарды шақырып салуға келе жатқан жайымыз бар. Сарбаздарға тек қана сәттілік тілейміз деп есептеймін. Сахна төрінде қарулы күштердің ардагерлері мен ата-аналар жақсы нұсқауларымен сөз сөйлеп, азаматтық борыштарын адал атқаруға игі тілектерін жеткізді. Осылай ата-аналарға үлкен алғыс айтамыз. Өз ұлдарын жақсылыққа тәрбиелеп, отансүйгіштікке тәрбиелеп, міне алдарыңызда бүгін 35 сарбаз өз борышын, отан алдындағы борышын атқаруға аттанып бара жатыр. Оралға тілейтініміз қайтпас қайрат. Айта кетсек, жоғары білімі, мамандығы бар азаматтар жақсы нәтижелер көрсету арқылы келісімшарт бойынша әскери қызметке орналасуға мүмкіндік бар. Ұлықпан елі өрістемес жанып Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.